Барша мусульманның асыл арманы болған ұлы құлшылық қасиетті қажылық сапарына да санаулы күндер қалды. Биылғы қажылық маусымы тамыз айының 30-нан басталып, қыркүйек айының 22-сіне дейін жалғасады. Ал Сауд Арабиясына аттануға қатысты құжаттарды қабылдау мерзімі тамыздың 10 күні аяқталмақ. Айта кетерлігі, осы жылы қажыларымыз үшін киелі мекенге қатынау мейлінше жеңілдетіліп отыр. Яғни олар Астана, Алматы, Шымкент қалаларынан тікелей Жидда мен Мединеге чартерлік рейстер арқылы қатынайды. Ағымдағы жылы қасиетті қағбаға 3000 қазақстандық мұсылман қауымы аттанып, қажылық парызын орындап қайтпақ.